Қымбатты көрермен, эфирде орта толсын. Бүгін студиямызға дүниежүзілік саяхат күніне орай арнайы қалаға белгілі, облысқа белгілі өлкетанушы Сейдалы Дүйсебайұлын шақырып отырмыз. Сейдалы мырза, қош келдіңіз, қалыңыз қалай? Рахмет, бәрі шүкір, жақсы. Таңертең қалай ояндыңыз, жалпы күніңіз қалай өтеді, қалай басталады? Күніміз таңертең ояна салысымен енді жуынып шайынғаннан кейін міндетті түрде мынау әлемдік желідегі ақпараттар бір шолудан басталады. Енді кез келген мынау ақпарат саласына қызығатын азаматтың күн тәртібі солай шығады деп ойлаймын. Сол. Ал таңғы ас, таңғы жаттығулар жасайсыз ба? Таңғы жаттығулар енді біз саяхатта жүргеннен кейін бір шақырымдай ма, бір сәл бой жазу, сергіту сондай жүгіріп, солай бастаймыз иә. Қазіргі таңда белгілі бір мекемеде жұмыс істеп жатырсыз ба? Әлде осы өзіңіз тәуелсіз, өз ісіңіз өзіңізде болып жүрсіз бе? Өлке танып деген сияқты. Қызмет редакциясы бар деген бар. Сол жерде сайт редакторлығым бар. Одан тыс негізгі қызметім Түркістан облысының тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау, қалпына келтіру және пайдалану жөніндегі орталықтың реставрация археология бөлімінде жұмыс істеймін, қызмет атқарамын. Қазіргі соңғы уақытта қандай ескерткіштер табылды? Археологиялық қазба жұмыстары жүріп жатыр ма? Әлде белгілі бір периодта жүреді ме? Ол археологиялық қазба жұмыстары өзі алдын ала министрлікпен бекітілген тәртіп бойынша, жоспар бойынша жүргізіледі. Бізде облыста негізінен Түркістан қаласы, Күлтөбе ясы, городище дейміз, қалашық, сол Түркістан және отырар қала жұртын қалпына келтіру, соны сол екі объектінің арасында жүріп жатыр әзірге. Бізде өздеріңіз білетін шығарсыздар, хабарларыңыз бар шығар. Қазақстандағы ең әр алуан, ең әр тақырыпты объектілер, археологиялық тарихи мәдени ескерткіштер ең көп облыс, өңір, ол біздің Түркістан облысы және Шымкент қаласы. Бұл жерде ежелгі тас дәуірінен бастап, кешегі 19 ғасырларда өткен тарихтың жәдігерлерінің барлығы, сәулет ескерткіші, археология ескерткіші, барлық ескерткіштер бар, бізде барлық өкілдері бар. Жалпы өлке танушы және саяхатшының қандай айырмашылығы, ұқсастықтары бар? Саяхатшы енді дүние танымын, танымдық саяхаттар, табиғи ортаны тану деген сияқты енді бір мақсатқа бағытталса, өлке тану деген тек қана бір бағыт емес, әрі алуан болуы мүмкін. Табиғи болуы мүмкін, тарихи болуы мүмкін, немесе мәдени тану дейміз, әр түрлі болуы мүмкін да, сол жағынан ерекшелігі бар. Жалпы өзіңіз қалай келдіңіз өлке тану ісіне? Мен негізі картография саласына қатты қызығамын, мектеп саласынан, мектеп қабырғасынан бастап, география пәндерінен оқушылардың олимпиадасына қатысып, ауданда бас жүлделерді бермей жүрген кездеріміз болған. Сол карта саласына, география саласына өте қатты қызығамыз. Одан кейін тарих саласына көне түркі қағанаттар дейміз, империялар дейміз, солардан қалған жәдігерлерді түгендеуден бастап, осыған қатты қызықтық. Содан кейін білім қазығұрт ауданында білім бөлімі қабырғасында жұмыс істеп жүргенімізде Google Maps дейтін дүние пайда болды. Нұржан Сәдірбекұлы дейтін досымыз бар, өзі тарихшы, шежіреші, генеалог. Сол жігіт шақырды, Google Maps деген Google карта ғой, мобильді қосымшасы соңғы кездері қатты дамып жатыр. Бұл Google-ды бүкіл әлем пайдаланады. Ал Қазақстанның картасын ашатын болсаңыз, тек қана орысша, тіпті жапонша мәліметтер шығады. Ал қазақша мәліметтер өте аз. Осыны толықтырайық деді жаңа Нұржан досымыз. Сонымен кірісіп кеттік. Осы өлке тану саласына осы карта, Google картамен осы саламен келдік. Енді Сейдалы мырза, өзіңіз білесіз, карта деп жатырсыз. Қазір өзіңізде
жаңалықтардан естіген боларсыз, ақпарат саласына қызығып жүргендіктен. Саяхатқа шығып, туристер мынау экстремалды жағдайға түскені, адасқаны, тіпті сол тауда өлгені де қайтыс болған жағдайлар тіркелді, фактілері. Осыған не себеп болуы мүмкін? Офлайн, онлайн карта қазіргі таңда қалай дамып жатыр? Бізде негізі туризм саласы дейміз. Саяхат бұл өзі мәдениет, үлкен мәдениет. Бізде біздің өңірде біздің тек қана Қазақстан ғана емес, мынау Орта Азия өңіріне бұл туризм мәдениеті енді-енді қалыптасып жатыр. Соңғы кезде мынау Өзбекстан мен Қырғызстанда өте қатты дамып кетті. Бізге солардың соңынан ілесіп келе жатырмыз деп ойлаймын. Мынау туризм саласының ішінде жаңағы экотуризм дейміз, экстремалды туризм дейміз, тау туризмі дейміз. Осылар бір-біріне қабысып жатады. Мына былтырғы сіз былтырғыны айтып жатырсыз, мына Өгем тауына ары қарай басқан кезде студент жастардың оқушы топтың қайғылы жағдайға тап болуына байланысты. Бұл сол мәдениеттің енді-енді қалыптасып келе жатқанына байланысты шығар. Енді бұл тау негізі тау туризмі қателік кешірмейтін. Бұл үлкен мектеп, тау деген үлкен мектеп, ол бір қателік кешірмейді. Менде оқушы кезімде сондай бір қателігім болған, өзім басымнан өткен. Мына Қазығұрт ауданында Қырқыз сарқамасы дейтін біздің өңірдің ең биік сарқамалардың бірі саналады. 47 метрден құлайтын сарқама. Сол сарқамаға енді саяхаттап барып қалдық. Сол кезде менің бір өзімнің жеке қателігім болды. Енді аяғым дұрыс баспауым салдарынан биіктігі бір 3-4 метрлік сарқама тас. Кәдімгі жып жылтып тастан баспен баяғыда кеткен сәтім болған. Бұл алдын ала дайындалмаудың салдарынан туындайды ғой. Егер тауға шығатын болсаңыз, алдын ала дайындалуыңыз керек. Оның ауа райы қалай болады, оның соқпағы қалай болады, қай жерде тоқтаймын, қай жерде лагерь құрамын, қай жерде от жағамын, қай жерде түнеймін. Осының бәрін сызып, алдын ала маршрут жасап алу керек. Мынау былтырғы қайғылы жағдайға душар болған жастардың жолымен бізде жүргенбіз, талай жүргенбіз. Негізі су сүңген бақыты, мынау Сайрам өгем ұлттық паркіндегі су сүңгенге баратын үш туристік соқпақ бар. Үш соқпақтың ең әдемісі де, ең қауіптісі де, ең қатерлісі де ол қасқасу су сүңген бақыты. Бұл кісілер енді сол бақыттан шыққан, енді сары айғыр мен арғыр басқан құсайды. Енді ауа райының төтенше жағдайға байланысты енді күрт өзгеруі ол соның бәрін ескерілу керек еді. Алдын ала оны жетектеп жүретін жол басшысы болу керек еді. Сондай жергілікті азаматтар немесе жаңағы туристік маршрутты бес саусағында білетін сол инспекторлар солардың біреуін жоқ дегенде біреуін алу керек еді. Ол енді алдын ала дайындалмаудың кесірінен ғой. Енді бұл басқа азаматтарға, басқа саяхатшыларға табиғат сұлулығын, таудың кереметін көргісі келетін азаматтарға бұл үлкен сабақ болды деп ойлаймын. Түсінікті. Өзіңіздің соңғы саяхатыңыз туралы айтып берсеңіз. Соңғы саяхатым кеше ғана, күні кеше енді Бәйдеуғаданан келдім. Тамағым суықтатып алған себебім де осы. Соған қарамастан сіздер шақырғаннан кетіп тұрмыз. Бәйдеуғадағында Шаян өзенінің бастау болатын жағында Асубұлақ дейтін үлкен бір шатқал бар. Сол шатқалда петроглифтер бар деген хабар келді. Енді суреттерін жіберді. Оның әсемдігі енді мен көріп жүрген Қаратау петроглифтері деген тақырып бар. Батыс жағы Жаңақорғанның Сауысқанды петроглифтерінен бастап шығысында Түлкібас ауданының Қарабастау петроглифтеріне дейінгі аралықта 10 шақты, 20 шақты петроглифтерді басын біріктіретін Қаратау петроглифтері дейтін дүние бар. Сол Қаратау петроглифтерін қарап жүріп, мынау қазір бізге жеткен мынау жаңағы Асубұлақ петроглифтері деген жаңа дүние, яғни жаңалық болды бізге. Оның көркемдігі, оның оюға ұқсайтындығы, оның көру керек, оны көзбен көрмей, ол
сурет бізге жаңа фото сурет есімде келді. Оған сене беруге де болмайды фото суретке. Ол келген адам, оны компьютерді білетін адам оны өзгертуі мүмкін. Сондықтан көзбен көрейік деп соң Асубұлаққа шықтық. Асубұлақтан бізге жол көрсетуге, жол бастауға уәде берген кісі енді сәл сөзін тайқып кетті, енді баса жол баратын шығармыз. Бірақ басқа бір тасты іздеп, тас суретті іздеп іздейміз деп басқа тас суретке жолықтық. Анау тас сурет дегенде анау бедіздеу, тасқа сурет салып кетіру, жазу-жазу таңбалау ол бір басқа. Тасты қашау мүсінде ол екінші дүниеде. Сол тасқа қашалған балбал тастар жолықты. Енді ондай балбал тастар біздің Түркістан өңірінде өте сирек кездеседі. Қазірдің өзінде 11 шақты ма, сонда 12 шақты ма, сондай ғана. Мынау ешқайсысына ұқсамайды. Өте көркем. Қолына мынандай тостаған ұстап тұрған бір әйел заты, кескіндегі негізгі образда тұрған кісіге, ана қолындағы тостаған ұсынып тұрған, енді ананың қолын, саусағының әдемілігі, қол саусағындағы білезік, сақинаның бездеулігі, ондай дүние біздің өңірде бұрын соң табылмаған. Біз үшін жаңалық болып отыр. Соңғы сапарымда осыған мен қызығып, таңғалып келдім. Енді оны не істейсіздер? Оны жалпы жариялайсыздар ма? Оны тиісті мамандарға көрсетеміз. Мысалы, Мұхтар Қожа дейтін ағамыз бар. Бұл Мұхтар Қожа ағамыз тек қана орта ғасырлық қалаларды ғана ашып жүрген кісі емес. Ол осындай тасқа салынған суреттерді, бейнелерді, балбалдарды зерттейтін хабары бар кісі. Сондай кісілерге көрсетіп, сараптамасын алып, тиісті жаңағы музей болса музейге, болмаса жаңағы мектеп болса мектеп қабырғасына, осындай өзінің тиісті атқарылатын жұмыстары бар. Соны атқарамыз, Құдай қаласа. Қазіргі кезде Қазақстанда археологияның жағдайы қалай? Көбінесе айтып жатады, археологтар жоқ, мамандар тапшы деп. Бізде қызықпайды деген сияқты. Археологтар жеткілікті деп ойлаймын. Өйткені әр саланың өзінің майталмандары жеткілікті біздің. Мынау Орта Азияның өзге елдермен салыстырғанда жеткілікті деп ойлаймын. Мысалы шығыста жаңағы алтын адамдарды, жаңа Берел қорғандарын ақтарып жүрген алтын адамдарды, жаңа алтын адамдарды тауып жүрген Самашев ағамыз, жаңа Мұхтар Қожа мына жақта өзімізде Мұхтар Қожа ағамыз орта ғасырлық қалаларды ақтарып жүрген Байтанаев Бауыржан ағамыз мына Шымкентті зерттеп жүрген мына 2200 жылдығын дәлелдеген кісі. Осындай үлкен азаматтарымыз бар. Артынан ілесіп келе жатқан жаңағы азамат дейтін бауырларымыз енді жастар, жас толқында бар жеткілікті. Бірақ бізде құрал жабдықпен жабдықталуы сәл жетіңкіремейді. Мысалы үшін Перу мемлекетінде, мысалы оңтүстік Америка құрлығында орналасқан, бұрынғы көне заманнан жеткен қалаларды, қала жұрттарды, жаңа градишелерді спутниктік сканерлеу дейтін дүниелер бар. Сонымен анықталып жаңағы National Geographic дейтін не бар ғой, журнал бар ғой. Солармен бірлесіп сондай жұмыстар атқарылып жатыр. Ал бізде ондай дүние жоқ. Сканерлеу дейтін, жаңағы жерді қазбайық, оның қабаттарында тарихи мәдени қабаттарын анықтайтын ондай құрылғылар бізде жоқ болып тұр. Судың астын, мысал үшін Шардараның астында Ақтөбе дейтін енді керемет бір градиште судың астына кеткен. Оны зерттейтін судың астында жұмыс істейтін археологтар жоқ. Осындай енді уақыт заманмен ол енді өзінің қалпына келетін шығар. Дегенмен осындай мүмкіндіктерді қарастыра жүрген дұрыс шығар деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет, Сейдал мырза. Енді өзіңіз айттыңыз, қауіпсіз саяхат, қауіпсіз туризм, мәдениет, туризм мәдениеті деп. Саяхатқа қауіпсіз шығу үшін не істеу керек? Нақты жолдар бар ма? Қалай мәдениет қалыптастыру керек? Қорғаныс шабуыл дейді. Бізде мысалы медицинада айтады, ауырмалының жолы ол алдын алу дейді. Сол сияқты бізде де мынау туризм саласында ол алдын ала дайындалу керек. Кез келген сапар болсын, ол аяғыма не киемін, тауға шығатын болсаңыз аяғыңызға ыңғайлы ғана емес, тау соқпағына
тайғанақтығы соған дейін ескерілу керек. Соған алдын ала дайындықты мен өте жақсы көрем. Жаңағы шатыры, кареметі, спальный мешогы дейміз. Соның әрбір деталіне дейін мұқиятты дайындалған дұрыс деп ойлаймын. Сіз үшін жалпы саяхаттың негізгі мақсаты не? Саяхат, негізі саяхат дегеніміз өмірдің өзі саяхат қой. Тал бесіктен жер бесікке дейінгі аралықта саяхат. Жолаушы дейміз, адам деген жолаушы дейді. Кімнің Абайдың өзі айтады, мысалы, қайтыс болғанға дейін, жаңа өлгенге дейін адам өзінің танымын арттыра беру керек. Кейбір кісілер айтады, адам өмір бақи студент болу керек дейді. Студенттің өзі деген шығы. Ол саяхат, ол өзінің таным түйсігінде таным көкжиегін арттыру бірінші. Екінші бір дүние, мысалы үшін айтайын, енді салыстырмалы түрде бейнелі түрде болсын. Бір нәрсенің мақсат ететін болсаңыз, оған жету жолындағы талай қиыншылықтар көресің. Сол қиыншылықтарды көріп, барып, анау қолынан келген дүниені көрген кезде қандай ләззат аласың. Сондай нәрсе, мысалы үшін, Мақпал көл. Сайрам-өгем ұлттық паркінде Мақпал көл дейтін бір таудың шыңында орналасқан 1700 қателеспесі 1700 болу керек. Или әлде 2400 ба. Теңіз деңгейінен сондай биікте орналасқан шыңда орналасқан көл. Енді оған жету үшін 2 күн жол жүрес, 24 километр ары қарап жүрес, 24 километр бері қарап жүрес. Енді бір күнде 24 километр ол таулы жол тағы. Жүру деген оңай емес. Сол қиыншылықтарды, жаңағы шыңдарды бағындырасыз, жаңағы төрт өркеш дейді, айғыр ұшқан дейді, сондай шыңдардан өтіп, қиыншылықты көріп, барған кезде, анау сұлулықты көрген кезде бәрін ұмытасың. Енді ләззат аласың ғой. Түсінікті. Ал саяхаттау жалпы адамның дүние танымын кеңейтіп, сондай адамды бір басқа күйге жетелейді деген рас па? Әр саяхаттың мақсаты да әртүрлі болады. Оның сен күткен мақсатыңнан басқа нәрсе сыйлайтындай жағдайлар болады. Мысал үшін, ол ләззат сыйлайды, дұрыс айтасыз. Мысал үшін, бізде бір ерекше нысандардың бірі жылаған ата. Жылаған ата. Ол таудың басында Құран оқыған кезде ғана суға қат дейді. Қалған оқты тоқтайды дейді. Міне, мистика. Бір жағы мистика. Оған жететін жолды көрсеңіз, ол жерде жаңа экстрим бар. Үшінші, ол жердің, егер көктем күні баратын болсаңыз, жолдың оң жағында сары қызғалдақтар өсіп тұрады. Сол жағында қызыл қызғалдақтар өседі. Осында бір ерекшеліктері бар да, міне, осы үш фишканың өзі бір сіздің бір саяхатыңызды көңіліңізді тойдырып, көңіл көкжиегіңізді жаңағы жоғарылатып, міне, осындай нәрсенің өзі керемет. Түсінікті. Сейдал мырза, енді өзіңіздің алып келген сыйлығыңыз дейміз бе, кітабыңыз туралы әңгімелесек. Жалпы таңғажайып Түркістан деп аталады екен. Таңғажайып Түркістан. Біздің жанашыр әпкелеріміздің бірі, жаңағы Бейсенгүл Нарымбетова дейтін әпкеміз бар. Сол кісі қызмет газетінен арнайы бір айдар ашып, жүргізіп отырған мүмкіндік берді. Жиһанкез жол жазбасы деген арнайы айдар ашып берді. Біз осылай саяхаттап жүрген жерлеріңізде қандай нәрсе көрдіңіз, оған қалай, мысалы бір нәрсені көргіңіз келсе, оған бару жолы қалай, маршруты қалай, қай жерлерде қызықты нәрселер бар, не болса қиындықтар бар, соның бәрін тізбелеп жазып, географиялық координаттар бойлық ендік бойынша нақты нүктесін қойып, солай жазуды ұсынды, біз келістік. Соны қызмет газетінің әр айында кемінде 2 мәрте жариялап отырдық. Нәтижесінде былтырғы жылы сол Бейсенгүл әпшенің өзі бастама көтеріп, парықтаймыз. Былтыр күзде Парақ Таймс деген кітап жәрмеңкесі өтті, соған жаңалық ретінде ұсынды. Сол 2019-дан бері қарап жинақталған
жол жазбаларымызды жинақтап, осындай жинақ жасап отырмыз. Бұндай жол жазбалар бар ма негізі? Бұндай жол жазбалар. Бұл бұндай жол жазбаларымыз бізде бұл жаңалық болып тұр негізінде. Иә, соған басқа авторларда. Бұрын болған дейін біздің бұл саяхат саласында, туризм саласында біз өзімізше ұстаз тұтып, оның қасында еріп жүрген кісіміз жаңа Кеңес Исмаилов дейтін кісіміз ағамыз болды. Енді марқұм сол кісінің осындай коммунистік жазбалар туралы бір жинақтар болатын. Шпаргалка для гидов деген Шымкент қаласын таныстыруға байланысты өзінің сондай кітапшалар болатын. Орысша шықты, қазақша шықты. Соны біз үлгі тұттық қой, шын айтқанда. Образец сол болды. Соны арға дамытып кеттік. Жақсы, олай болса қолтаңбаңызды қойып, маған сыйға тартсаңыз. Маған алып келген шығарсыз. Құрметті көрермен, осымен сұхбатымызды аяқтаймыз. Өлкетанушының сіздерге берген кеңесіне құлақ түрдіңіздер деген сенімдеміз. Әрбір саяхатымыз қауіпсіз, қызықты болсын. Студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Өзіңізге де сәтті сапарлар тілейміз. Сізге рахмет. Осындай мүмкіндік туғызып, осындай алаң ұсынғандарыңыз үшін көп-көп рахмет.